Армысыздар, эфирде бірінші қараған телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің аңдатпасына назар аударыңыздар. Азық-түлік қымбаттаса, халық қайтып күн көрер. Қарағандыда азық-түлік бағасы жақында болған теңге дағдарысынан кейін тағы да көтеріліп кетті. Бұрынғы нашақор бүгінде әділет іздеп жүр. Артем Дидаев есімді қарағандылық 7 жыл бойы полиция қызметкерлерінің қолынан есірткі алып жүргендігін айтады. Қарағанды тұрғыны жалған кәсіп ашамын деп 28 мемлекеттік мекемен алдап кеткен, шығын көлемі 30 миллион теңгені құрайды. Азық-түлік қымбаттаса, халық қайтып күн көрер. Қарағандыда азық-түліктің бағасы жақында болған теңге дағдарысынан кейін тағы да көтеріліп кетті. Күнделікті халық тұтынатын ауыл шаруашылық тауарлары долларға ешқандай қатысы жоқ, алайда саудагерлер бағаны шарықтатып жіберген. Ал халықтың бар тапқан таянғаны коммуналдық төлемдерден артылмайды. Тамақ өнеркәсібі өнімдерінің қымбаттағаны Қарағанды жұртына қиындық туғызуда. Азық-түліктің қымбаттағаны тұрғындардың қалтасын жұқартып барады. Онсыз да коммуналдық төлемдер жолақы қымбат, ал жалақы төмен. Әсіресе зейнетақы қарап отырған қариялар аздаған зейнетақысын қайда жеткізерін білмей дал болуда. Мысалы, қаладағы көптеген шағын дүкендерде нанның бағасы 65-70 теңге, қанттың бір келісі 280, 1 литр сұйық май 420-500, 10 дана жұмыртқа 200-240 теңге, ал сиыр етінің бір келісі 1700-1800 теңгеден астам. Сүт өнімдерінің 1 литрі 196-330 теңгенің көлемінде. Тамақ өнімдері құнының жоғарылауы халықтың айлығы жетпейтін деңгейге жеткен. Самые необходимые все дороже. Хлеб, например, на юго-востоке Орионовский стоит 70, в других магазинах по 65. Сахар, молоко, колбаса. Ну, даже вот как вот, например, масло растительное дорожает не по дням, а по часам. По моей зарплате, например, даже мясо сейчас не возьмешь. Да все подорожали. И колбаса, и сахар, вот, и мука. Мясные продукты подорожают. Когда это подорожает? Ну, когда они, каждый день другой ценой. А я домадан чима алыс кеттет, соған қымбат. Қазірен қант. Ну, конечно, они каждый день почти дорожают и дорожают. Вообще неимоверно. Для меня, например, получает 38 тысяч всего лишь. И квартиру, и все буквально. Это вы пенсионерка, да? Пенсионерка. Ну, крупы очень дорого, например. Раньше любая старушка могла бы выжить блинчики, мука. Вот сейчас это дорого. Кефирчик. Кефир тоже. Негізі ай сайын, короче, ай сайын 5 теңге, 3 теңге сондай қосады да. Постоянно, стабильно қосады. Қантты вообще қымбаттатып жүр. Салатын қымбаттатып жатыр бізде де мына жерде. Қандай продукты алдық? Даже нанға, бізде ақтаста нанға 5 теңге қосады, 70 теңге болды. Қант етті вообще жеп жатқан жоқпыз қазір. Елдің бәрі күнделікті тұтынатын тағам өнімдері үшін әкімдік меморандумға отырған арзандатылған дүкендерге жете алмайды. Әсіресе қариялар. Ал қала көшелерінде орналасқан шағын дүкендерге әкімдік қызметкерлері де бара қоймайды. Тұрғындардың пікірінше көкөністердің де құны жоғары. Картоп 110, орам жапырақ 70, пияз 105, қызанақ 225, 400 теңгенің айналасында. Әкімдік қызметкерлері баға бақылауда болады дегенмен, нарықтық экономиканы сылтауратқан саудагерлер тауарларға қалауынша бағаны қоюға тырысуда. Енді жанар жағармай қымбаттады деген сыбыс шыққалы, тұрғындар азық-түлік тағы да қымбаттай ма деп қауіптенеді. Қымбаттап көтереді, өйткені бензин көтерді дейді, электр тоқты көтерді деп жатыр. Соған байланысты біз де көтеріп жатырмыз дейді, енді түсірген жақсы болар еді. Енді ет жағы қымбат, мынау көліктің жүріп тұруы да қымбат болып жатыр қазір, көріп отырсыздар. Қымбат. Қымбат. Нәрсе басты қымбат? Ну, даже овощи элементарные, картошка дорогая, капуста сейчас в этом году очень дорогая, 100 теңге. Халықтың қалтасы жұқа, басқаны айтпағанда тамағы мен пәтерінің коммуналдық төлемдерін әзер төлейді. Алайда біздің қоғамда ақшасыз күн көру қиын. Күннен күнге күнделікті тұтынатын тауарлар қымбаттай түсуде, шарықтау шегіне қашан жететін уақыт көрсетеді. Жаңабек Нарф, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Ал азық-түлік бағасы көтеріліп кетті деген халықтың шуынан кейін қалалық кәсіпкерлік бөлімінің мамандары сауда орындарына арнайы мониторинг жүргізді. Журналистермен бірге шахарымыздағы арзан Норма супермаркетінде аралады. Сауда орталығында баға қалыпты деңгейде, тіптен арзан болғаны қуанарлық әрі таңғаларлық жағдай. Барлық дүкендер осындай болса, Қарағандыда қымбатшылықтың иісі де сезілмесе де. Раушан Күлмағамбетова осынау супермаркеттің тұтынушысы. Мұнда қаладан келіп түрлі тауарлар алады. Бұл сауда орында басқа дүкендерге қарағанда тауарлары өте арзан, әрі сапалы. Үнемі акциялар да болып тұрады екен. Мен қалада тұрамын, алайда осында келемін. Сауда орнында бәрі арзан, үнемі жаңадан дайындалған таза, сапалы өнімдерді сатады. Мен тұрақты тұтынушысымын десе де болады. Кәсіпкерлік бөлімі мамандардың айтуынша, сауда орындарындағы баға бәрі де қадағалауда болады. Оның ішінде 33 азық-түлік түрі бар. Ал мемлекеттік тұрақтандыру қорында сақталған қажетті тағам түрлері әлеуметтік павильондарда төмен бағамен сатылады. Бүгінде шаһарымыздағы 700-ден астам дүкенмен қалалық әкімдік келісім шартқа отырған. Бидайдың қымбаттауына байланысты, сонымен жерде мына Қостанай облысынан сол жақтан тасымалдаудамыз қазір. Әрбір диірменнің қайта өңдеу кәсіпорындары өздері қай жерде арзан болса, сол жерге барып алып келіп жатыр. Келісім шарт болып жасап, бағамына келеді, осында оңғылып таратып, бүкіл магазиндерге жеткізіп жатыр олондарды. Бұған дейін жаңбырдың жиі жаууы себебінен шаруалар егістік алқаптан көкөністерін жинай алмаған. Егістік алқаптан өнім жинайтын техникалар батпаққа батып жұмыс істеуге де қиындық тудырған. Сондықтан оңтүстіктен әкелген көкөністер өте қымбат болатын. Енді күннің көзі ашылғаннан бері өңірдегі шаруалардың өнімдерін жинауға мүмкіндік туып отыр. Өзіміздің Қарағанды облысының тауар өндірушілері бүгінде мына жаңбырдың ауа райының қолайсыздығынан егістік далаға шыға алмай жатыр еді. Бүгін осы басып өткен аптадан бастап жаңа егістікке шығып өздерінің өнімдерін шығарып бүгінгіде көкөністерге бағаның өте төмендеп келе жатқанын байқайсыздар. Бүгінде қалада екі жерде жәрмеңке өткізілуде. Ал қалалық ауыл шаруашылық жәрмеңкесі тамыздың 20-сынан бастап 6 сауда орнында ұйымдастырылмақ. Егер де дүкендер тауар бағасын негізсіз қымбаттатса, 42 46 91 42 39 56 нөмірлеріне хабарласып, шағым түсіруге болады. Жаңабек Нарф, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын ғана жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. Данным департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Бұрынғы нашақор бүгінде әділет іздеп жүр. Артем Дедяев есімді қарағандылық 7 жыл бойы полиция қызметкерлерінің қолынан есірткі алып жүргендігін айтады. Айырбас үшін азамат өзіне қатысы жоқ қылмыстарды өз мойнына алған. Аталмыш істің анық қанығын бұл күнде прокуратура қызметкерлері анықтап жатыр. Артем Дедяев нашақорлықпен 7 жыл бойы айналысқан. Жақында алаяқтық фактісі бойынша сотталып, 2 айдан кейін теміртордан босатылды. Артемнің айтуынша, түрмеге ол полиция қызметкерлерімен қолдан жасалған іс бойынша қамалған. Даудың басы 2009 жылы тәртіп сақшылары оған бірге қызмет етуге ұсыныс жасағанда басталған деуде. Бұрынғы нашақор. Меня позвали туда, пригласили, объяснили, что менің нашақор екенімді біліп, полиция қызметкерлері шақыртып алды. Бұған дейін 3 алаяқтық фактісіне рас қатысым болды. Біз сені есірткіні сақтағаның үшін рәсімдеп алайық. Келіссең, алдыңғы 3 істі жойып тастаймыз деді. Мен келістім. Екінші рет, үшінші рет те қайталанды бұл. Тағы да осындай ұсыныс жасаған соң бас тарттым. Келіспегенім үшін 2010 жылдың ақпан айында мені 2 жылға түрмеге отырғызды. Өйткені мені ұстап алу кезінде тәртіп сақшылары бәтеңкеме есірткі тастады. Алайда ол кезде аса қарсылық танытпадым. Жас болдым. Жазықсыздығымды сол кезде дәлелдеу керек еді. Тұтқынға алу кезінде қолғамында 3 грамм героин болған мойындайды, ал аяқ киімнің ішіндегі есірткіні полиция қызметкерлері тастады деп айтуда Артем. Есірткі заттарының әр түрлі сұрыптан шыққандығын сараптама қорытындысы да көрсетті. Алайда бұл сот шешіміне еш әсерін тегізбеді. Нәтижесінде 2 жыл бас бостандығынан айыру үкімі шығарылды. Артемнің айтуынша, түрмеден шыққан соң тәртіп сақшыларымен бірге жұмыс істеп, есірткіні қолдануды жалғастырды. Басқа жағдайда тағы да теміртордың ар жағынан шығарар еді, дейді ол.
2014 года я начал активно сотрудничать, можно так сказать. 2014 жылы полиция қызметкерлерімен белсенді жұмыс істей бастадым. Сен біреуден бірдеме ұрлағандай бол, біреуді алдағандай бол, біз сені ұстағандай болып іс ашамыз. Осы үшін героин алып отырасың деді. Бірақ ешбір іс сотқа дейін бармады. Қашанда бірден босатып отырды. Есірткіге салынған мен үшін бұл өте тиімді ұсыныс болды. Бұрынғы нашақордың сөзінше, осылайша ол бірнеше полиция бөлімен жұмыс істеген. Нәтижесінде барлығы 53 жалған алаяқтық пен ұрлау фактісі тіркелген. Осындай жолмен табыс табуға азаматтық жарына да ұсынған дейді ол. Приехал ко мне Нариман Сыздыков, то непосредственно я его знаю. Маған Нариман Сыздыков есімді тергеуші келді, Артемды таба алмай жүрмін деп. Немен айналысатынымызды білесің ғой, телефоның жоқ қой сенің, мен берейін тек жалған ұрлау фактісіне қатыс. Сен бізге, біз саған көмектесеміз, ойлан деді. Келіспедім, өйткені онсызда көп қиналдық, атанамызға обал. Артемның бұдан арғы тағдырын тәртіп сақшыларымен ұйымдастырылған жедел алдын алу шараларын бірі шешті. Мне звонит начальник юго-восточного отдела полиции Ногайбаев Ильдар. Маған оңтүстік шығыс полиция бөлімінің басшысы Ногайбаев Ильдар деген қоңырау шалды. Бүгін жедел алдын алу шараларының соңғы күні ұрлау фактісін жасайық деді. Автотұрақтан телефон ұрлап қашқандай бол. Мені қамайды ғой дедім, ол жоқ деп сендірді. Офицердің сөзін берді. Қылмыстық іздеу бөлімінің басшысы кетіп қалды, ал мені түрмеге отырғызды. Екі ай бойы түрмеде полиция қызметкерлерінің ойынан туындаған, яғни шын мәнісінде болмаған іс бойынша отырдым, дегенде алға тартады 26 жасар жігіт. Түрмеде отырып прокуратураға арыз жібереді. Мать говорит, ну, у нас не был договор еще с того срока. Мен түрмеде отырғанда, менің үйіме келіп, анамды қорқытты. Егер 120 мың теңге беріп, екінші жақпен татуласу туралы қолхат жазбасаң, балаң 10 жылға түрмеде отырады деді. Алайда бұл бап бойынша көп дегенде 2 жыл береді. Анам қорықты да жазды. Олар дегеніне жетті. Мен екі жақтың келісімі болған соң босатылғандай болдым. Мені онсыз да бостандыққа шығарар еді, анам білмеді. Бұның барлығы мені олар 2 айға еш себепсіз отырғызғандығын дәлелдей алмауым үшін жасалды. Барлығы менсіз-ақ шешілді. Сотта бұл туралы білмеді. Қазіргі кезде сыбайлас жемқорлықпен қарсы күрес департаменті қызметкерлерімен тергеу анықтау жұмыстары жүргізілуде. Сондықтан әзірше тілдесуден бас тартып отыр. Нашақорға тәуелді болған азамат бұл істің сотқа дейін баратына сенімді. Бар арманы погондағылардың арбауынан қорықпай тыныш өмір сүру. Анай Шалқырбек, Исламбек Оспан, Александр Церекидзе, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды тұрғыны жалған кәсіп ашамын деп 28 мемлекеттік мекемен алдап кеткен. Шығынның көлемі 30 миллион теңгені құрайды. Бірақ азамат ақшаны жұмса білгермеген, өйткені экономикалық тергеу бөлімі күдіктіні дер кезінде ұстап үлгерді. Енді азамат жасаған қылмыс үшін сот алдында жауап береді. Бүгін мемлекеттік кіріс жөніндегі облыстық департаменті есеп берді. Тергеу мәліметіне сәйкес, жалған бизнес ашып алған азамат мемлекеттік сатып алуға қатысқан. Веб-порталда интернет арқылы тіркелген ол, ең төмен бағаларды көрсетіп, бірнеше тендер ұтып алған көрінеді. Тіпті күдіктіге алдын ала ақша да берілген. Бірақ тапсырыс берушілер компаниядан тауар алмай, қызметінде көрмеген. Гражданин Алькенов, который сейчас направлен. Гражданин Алькенов, жалған бизнес ашқан азаматтың ісі сотқа жіберілді. Ал шығынның жалпы көлемі 30 миллион теңгені құрады. Оның 7 миллион қайтарды. Осылай деп есеп берген департамент өкілдері соңғы 6 айда 104 қылмыстық істің тіркелгенін айтады. Дегенмен бюджетке 530 миллион теңге қайтарылып, үш шенеунік қылмыстық жауапкершілікке тартылыпты. По таможенный блоку. Алкогольді ішімдіктердің айналым бойынша 9 құқық бұзушылық анықталды. Дергезінде қажетті шаралар атқарылды. Оның 7 ісін қазір сот қарап жатыр. Салықшылар жасырын ойынхананы ұйымдастырған 4 адамның сотталғанында мәлімдеді. Осы іс бойынша 4,5 миллион теңгемен 46 ойын автоматтары тәркілендіпті. Ал жақындағаны департамент қызметкеріне жазадан құтылу үшін 27 мың ақш доллар пара бергісі келген әйел жауапкершілікке тартылған. Енді азаматша соңғы 6 жылын түрмеде өткізетін болды. Айта кету керек, облыстағы меншіктеу жұмыстары да қызу үстінде. Ақша жекешелендіргендердің арасында республика бойынша Қарағанды өңірі үшінші орында тұр. Мейрамгүл Салқынбаева, Олжазға Басов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда мектепке жол акциясы жалғасын табуда. Бүгін аз қамтылған және көп балалы отбасылардың балалары түрлі сыйлықтарға ие болды. Бұл жолы қайырымдылық шарасын Қарағанды облысының іскер әйелдер қауымдастығы өткізді. Ұйымдастырушылар әлі 25 отбасының балаларын мектеп құралдарымен қамтамасыз етеміз деп отыр.
Сол шақырымға біздің скерайелдер қауымдастығы, біздің ұнақты скерайелдеріміз атсалысып, бір ауыздан көп балалы, аз қамтылған отбасыларға көмек жасайық. Балалар аман есен өз қатарынан қалмай, мектепке дайындалып, мектепке жаңа киімдермен, жаңа оқулықтармен, оқу құралдармен келсін. Қаламыздағы нөмірі үшінші емханасының қызметкері Жанар Жұмакеева екі қыздың анасы. Жалғыз басты әйел ұзақ уақыттан бері жалдамалы пәтерде өмір сүретінін айтады. Биыл екінші қызы 11-ші сыныпқа барғалы отыр. Жалғыз жалақыға күн көріп отырған қарағандылық әйел бағасы удай мектеп құралдарын алу қиынға соғатынын жасырмайды. Хочу поблагодарить от имени наших. Біздің емхананың кәсіподағы мені шақыртып, осында шара өткізіліп жатқанын мәлімдеді. Осындай көмек мен үшін аса қажет, өткені балаларымды киіндіруге қаражат жетпейді. Көптен көп рахмет. Бүгін Қарағанды облысының іскер әйелдері 8 отбасыға материалдық көмек көрсетті. Балаларына оқуға қажетті құралдарынан бастап, спорттық және мектеп формасына дейін тегін берілді. Бірақ ұйымдастырушылар бұнымен тоқтамаймыз деп отыр. Айтуларынша, алдағы уақытта акция әлі 25 жанұяны қамтымақ. Ерамгүл Салқынбаева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Еліміздің жоғарғы оқу орындарының білім грантын иеленген талапкерлердің есімдері белгілі болды. Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігі бағы жанған жастардың тізімін жариялады. Биыл оқуға түсетін талапкерлерге 31702 мемлекеттік грант бөлінген. Оның ішінде 2950 орын жоғарғы оқу орындарының дайындық бөлімдеріне, 28752 грант бірінші курсқа қабылдауға қарастырылған. Ағымдағы жылы білім гранттарының басым бөлігі елдің әлеуметтік даму бағыттарына бөлінген. Оның ішінде 12593 грант техникалық және технологиялық мамандықтарға, 5000 педагогикалық, 2690 ауыл шаруашылық және 3000 грант медициналық салаға бөлінді. Еліміздің 112 жоғарғы оқу орнының 87-сі конкурс бойынша грантпен оқытуға мүмкіндік алды. Грантты жалпы 60 мыңдай адам иеленген. Оның 47 мыңнан астамы қазақ тілінде, 12 мыңнан астамы орыс тілінде оқуға сынақ тапсырған. Ұлттық бірыңғай тестілеудегі орташа бал 81,2 балды құрады. Байқауда 363 мүмкіндігі шектеулі жанға, 492 жетім балаға және мыңнан астам шетелдегі бауырларымызға квота бөлінген. Талапкерлердің арасында колледж бітірушілер, алтын белгі иегерлері, халықаралық және республикалық білім және спорттық жарыстардың жеңімпаздары басымдыққа ие болды. Ал қарағандылық Наталья Цой 31-ші жазғы олимпиада ойындарында бокс жекпе-жектеріне төрелік етуде. Жерлесіміздің бойында спорттық күшімен қатар құқықтық білімі де үйлесім тапқан. Полиция капитаны шені бар Наталья ішкі істер министрлігінің Бәрінбек Бейсенов атындағы академиясында ұстаздық қызмет етеді. Өтіп жатқан жазғы олимпиада ойындарында қарағандылық ару беделді де білікті төрешілердің бірі болып саналады. Ол АИБА халықаралық дәрежесі бойынша төреші атағын алған Азиядағы алғашқы нәзік жанды. Наталья Цой бокстан спорт шебері, қазақстандық бірінші чемпион, полиция капитаны, заң ғылымдарының кандидаты және АИБА халықаралық дәрежесі бойынша төреші. Наталияның бала кезінде жақындары ол спортшы болады деп ойламағанда, себебі бала кезінде бимен айналысқан көрінеді. Ол 11-ші сыныпта тайквандоға қатысып, кейін кикбоксингпен шұғылданады. Уақыт өте келе аңсар боксқа ауған екен. Бапкер Эдуард Матросовтың басшылығымен спорттың осы түрінде 3 жыл бойы республикалық халықаралық додаларға қатысады. Наталья 2005 жылы қазақстандық алғашқы чемпион болып, бокс спортынан спорт шебері атанған. Я являюсь судьей международного. Қазіргі уақытта мен халықаралық айба дәрежесі бойынша төрешімін. Мен халықаралық жарыстарда Қазақстанның атынан шығамын. Жас кезімнен спортпен айналыстым. Осы төрешілікке бокс арқылы келдім десем де болады. Спорттан алыстамау үшін және қазақ спортына үлесімді қосу үшін осы іспен айналысып жүрмін. 31-ші жазғы олимпиада ойындарына Наталья Цой төреші ретінде қатысып жатыр. Жақында ғана ол британдық Джош Келли мен Египеттен келген Мухаммед Валида арасындағы жекпе-жекке төрелік етті. Айта кетер болсақ, кездесу британдық спортшының пайдасына шешілді. Енді Джош Келли қазақстандық Данияр Үлесімовпен жұдырықты үйістіреді. Менің ойымша спортта әділдік деген болу керек. Жерлесіне қарай бұрмалаушылыққа жол жоқ. Мәселен, ел чемпионатында қарағандылық спортшы шаршы алаңға шығатын болса, ол кездесуге мен төрелік етпеймін. Наталья 6 жылдан бері төрешілікпен айналысады. Осы салаға сіңірген еңбегін әлем спортшылары мойындаған екен. Бүгінгі күнде Риодағы қазақстандық спортшылардың қоржынында 4 олимпиада медалі бар. Оның 3-і қола, 1-і күміс. Айдар Дәуренұлы, Арман Нартай, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Құрметті көрермендер, бүгінде редакциямызға келіп түскен ақпарат тарлегі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасы арнамыздың сайтында. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.